Қайырлы кеш. Бүгін бізде 6-шы сабақ. Біз алдыңғы сабақта алфа ақпаратты өлшеуді бастаған едік, және оның ішінде ол екі тәсілмен есептел әдіспен әдіс бар. Біреуі алфавиттік әдіс, екіншісі ықтималдық әдіс. Алдыңғы сабақта біз алфавиттік әдіспен өткен едік. Бүгін ықтималдық әдіспен өтеміз. Негізі бұл 8-ші сынып Алматы кітап баспасының 8-ші сыныпта басталады. Жалпы осы ықтималдықта да өтеді, ақпарат қолжетімді өтеді. Мынау сурет Алматы кітап баспасының суреті. Бір сыпыра кішігірім еске түсіретін болсақ, алфавит тәсілде негізінен 4 нәрсе бар. Қатты ақпарат көлемі, яғни ай. Негізгі нәрсе көбіне айды табу керек. Ол бит, байт, өлшем бірліктерімен кете береді, немесе орысша объем информация көлемі. Одан кейін символдар саны, қанша символдан тұратындығын, және символдың салмағы дейді та, бұл енді әр символдың салмағы. Бізде әр символ өзінің өлшем бірлігі бар. Стандарт бойынша негізі, Unicode бойынша бір символ 8 байт деп, 8 бит деп береді. Бірақ есепте келген кезде біз алдында сабақ түсіндірдік, ол олай болмауы да мүмкін. Яғни 5 символы. Одан кейін алфавит қуаттылығы, яғни сол тексті жазу үшін қанша түрлі символдар қолданған. Негізі көбіне мен комбинаторикасын айтам, қанша түрлі символдың комбинациясымен қолдануға жазылған деп. Сол мощность алфавита дейді, немесе мысалы 64 дейтін болса, онда 2-нің 7 дәрежесі 532, 2-нің 6 дәрежесі. Енді бүгін өтетін тақырыбымыз ол ықтималдық тәсіл. Негізі ықтималдық деген ол теория вероятности деген нәрсе бар. Яғни ықтималдық тәсілі. Бұл жерде негізінен біз алдыңғы сабақта Хартлиді өтсек, бұл жерде де Хартлимен жүреді, Хартли формуласымен. Айырмашылығын атап өтем қазір. Мысалы, Хартли формуласының негізгі нәрсе ай дегеніміз бұл бізде ақпарат көлемі. Мына log 2 деген сөз әр бит, яғни әр разряд, әр клетка деп айтайын, ол 0 және 1-ден тұратын болғандықтан, екі ғана екі түрлі мән болатын болғандықтан 0 және 1. Сол үшін логарифм 2 болып тұр да, логарифм 2. Оны мен алдыңғы сабақта логарифм қалай шығарғанын көрсеткем. Қарап өтсеңіздер де болады. Бұл жерде негізгі нәрсе оқиғалар саны дейді, немесе кездейсоқ оқиғалар саны, немесе ықтималдық оқиғалар саны деген секілді саны, бірақ негізгі ықтималдық тәсілде оқиғалар болады. Мысалы, қандай есептер келу мүмкін? Бұл жерде мынандай бір есеп келу мүмкін. Бірден есеп, мысал ретінде көрсетемін. Мысал айтады, бүйтіп. Вокзал ретімен тұрған 10 пойыз бар дейді. Дәл осы солардың үшінші тұрған пойызы Алматы Астана арасында жүретін хабарламаның өлшемін есепте. Мына жерге бірден Хартли формуласымен де қарап көрсеңіздер, жалпы бізде қанша бар? N дегеніміз қанша бізде? 10 пойыз бар. Егер 10-ның пойызын біреуі баратындығын білетін болсақ, жалпы оның біреудің баратын білсек, онда ол 10-нан 1 деген сөз да, жалпы 10-ның 1 немесе 10. Бізге көп жағдайда ықтималдықты тәсіл есептеген кезде мына 3-ші тарған ба, не жоқ, ол маңызды емес. Бізде негізгі маңыздылығы жалпы қанша ол. Қаншауын біз ақпаратқа сидыра аламыз. Енді логарифмді білетін болсаңыздар, мына жерге де логарифмді жазып өтетін болсақ, егер сәл де болса еске түсіруге, енді негізі логарифмді 8-ші класта өтетінін білмеймін, бірақ қазір енді N-ға дайындалып жатқандықтан сіздер 10-11-де уже өту керексіздер логарифмді. Логарифм дегеніміз ол былай, біз енді мен тағы да еске түсіре салайын, мысалы 2-нің 5 дәрежесі дейтін болсақ, бұл бізге 32-ні береді да. Ал тура осыны 32 қандай санның немесе 2-нің қаншасыншы дәрежесі болады деген нәрсе бар. То есть 32 деген мән 2-нің қаншасыншы дәрежесі. X-ті табу керек. Осындай жағдайда біз егер негізі ретінде логарифм 2 және 32 деп жазатын болсақ, бізге 5-ті береді деген сөз. Логарифм деген сөз негізі бойынша мәні шыққан кезде бұл дәрежесі дейді. Біз дәрежесін табу керек. Біздің Хартли формуласында осы ай дегеніміз, логарифмнен шығатын нәрсесі ай дегеніміз, ол өлшем бірлігі бит, байт, клеткалар деп айтайын. Енді қараңыздар, мысалы 10 пойыз бар.
логарифм 2 10 деген сөз. Әрине, біз енді тура мынау сияқты қып жазатын болсақ, мысалы логарифм 2 16 дейтін болсақ, бізге бұл нені береді? 4-ті береді, иә? Логарифм 2-нің негізі бойынша. Өйткені, 2-нің дейді, мына 2-нің 4 дәрежесі 16-ны береді. Сол секілді 2-нің логарифм 8 дейтін болсақ, онда бізге 3 деген мәнді береді. Бұл жерде 4 3 деген жағдай ол біздің жағдайда бит. Немесе мынау әдейі разряд деп көрсетем, клеткалар. То есть клеткалар. Сонда клетка мынада 3 бит болатын болса, онда 3 разрядтан тұрады деген сөз, да? 3 клетка, 3 разрядтан. Енді бұл жерде біз не нәрсені білу керек? Мен бірден күрделі әлі 2-нің мәнін берілмейтін деп жаздым. Мына жерге әдейі 10 деп бердім. 10 қарап отсаңыздар, егер логарифм өзінен алатын болсаңыздар, ол 3-ке де 4-ке де жақын емес. То есть біз былайша айтқан кезде 8 бен 16-ның арасындағы нәрсе мысалы 8 бен 16, егер 8-ден үлкен сан болатын болса, онда ол бір клетканы толтырады деген сөз. Енді 10 деген нәрсемен қалай істесем болады? Мен жерге мен бірден сызып өрте салайын. Бізде 10 оқиға бар. 10 оқиға деген сөз, ол біріншісі барады, екіншісі біріншісі баруы мүмкін, немесе екіншісі баруы мүмкін, немесе үшіншісі. То есть бізде 10 пойыз болады, 10 үлкейте салайын. Мысалы бізде 10 пойыз бар дейтін болса, 10 пойыз деген сөз бізде 10 түрлі оқиға болады. Ол деген сөз, біріншісі 2 3 4 5, 6, 7, 8, және 9, 10 деп мына жағы жазылайын. Енді ақпаратқа салдырған кезде, біз естеріңізде бар болса, мені бірден, мына жерге 0 болады, екіншісі бойынша, мына жерге соңғысы 1 болады деген сөз. Одан кейін уже келесі информация, мына уже толып қойды ғой, 0, 1 болып қойды, 2 оқиға бар, 2 оқиға деген сөз, ең бірінші оқиға ол 0 болуы мүмкін да, тек қана, екінші оқиға 1 болуы мүмкін. Енді 3 деген, кәдімгі екілік санау жүйесіндегідей, онда 3 дегеніміз, енді 3 деген негізінде 0-ден бастау керек, жарайды, 3 деген сөз ол келесі оқиға, мынау біреуі бар, мынау екіншісі бар. Екілік кодта 0 береді, 1 береді, 2 береді деген секілді, да? Бізде мақсат мынандай, мына 10 деген сөзді, то есть 10 дегеніміз енді екілікке саны, бұл 10 деген нәрсеміз екілікпен аударатын 0-ден 9-ға дейін деген нәрсе ғой. 0-ден 9-ға дейін 0-ді қоса алу керек. Сол кезде 0-ден 9-ға дейін 9 дегеніміз мәнінің өзі екілік санау жүйесінде 1-0-1-1-1-1-1 береді. Яғни 1-0-0-1-1 береді. Мына екілік санау жүйесінде. Ал мынау деген сөз 0 деген сөз 0-0-ден береді, да? Я 4-0. Енді 0 деген ғой. Бұл жерде не нәрсені ескеру керек? 10 деген сөз, осы 10 деген сөз мынау клеткаларын толтырған кезде, яғни 10-1, осыны қандай екілік санау жүйесімен жазамын? Және осының ұзындығы осы разрядты береді. Разряд деген сөз ол битті береді деген сөз. Енді мына жерге дәл жуықтаған кезде, яғни логарифм 10-ші дәрежесі. Бұл деген не? Мынау 3 мына жерге жазатын болсам, 2-нің 3.322 деген тағы да бір біледі дәрежесі жуықтаған кезде 10 деген санды береді деген сөз ғой. Мынау мәні. Бірақ біз жуықтау деген нәрсені түсінбейді информатикада жалпы. Сол үшін біз жоғары қарай жуықтаймыз. Егер мейлі ол 3.000001 болса да, біз жуықтаймыз жоғары қарай. 4 бит деп есептеп кетеміз. Біз 3 битке жуықтамаймыз. Сол үшін мына жерге 10 деген сан ол 3.000 мынандай болды. Біз негізінен 4 клеткаға сидырамыз деген сөз. То есть мынандай комбинациялар шығады деген сөз. Әрине бізге бір-бірлер керек емес. Біздегі 10 деген сөз ең соңғысы 0-0-ден басталған кезде ең соңғысы мына жерге 1-0-0-1. Себебі 0-0-1 деген сөз егер оқиғаларды санап өтетін болсаңыздар, мынау 0 деген 1-2-3 деп мынау 10-шы мәнді береді деген сөз. Сонда жалпы қанша клетка біз қолдандық? 4 клетка. Сол үшін мынау ақпарат хабардың көлемі, ақпараттық көлемі ол 4 бит, 4 клетка. Түсінікті ма осы жерге дейін? Түсіндіре алдым ба өзі? Егер түсінсеңіздер, онда чатқа түсіндім деп байлап плюс деп па білмеймін. Окей деп па жазып қойсаңыздар.
себебі сіздер менің идеялар, то есть менің айтып жатқаныммен бірдей келе жатқандығын түсіну үшін. Бұл бізде қарап отырсаңыздар, әрине бұл 10 деп мен әдейі басқа бір шаман алдым. Енді әрине бізге 16 дейтін болсақ, мысалы 16 пойыз бар, соның біреуі дейтін болсақ, мына 3-сі ма, 10-сы ол маңызды емес. Егер 16 беретін болса, онда бізге дәл 4 бит болады. 4 бит бізге жетеді 16 пойыздан. Бірақ бізге мысалы 17 дейтін болсақ, уже 4 битке сыймайды. 17 дейтін болсақ, онда бізге 5 биттік керек. 5 биттік ақпарат болады 17 болатын болса. Сол секілді 17 болады. Соңғысында 31'de сияды, бірақ егер 32'de сияды негізі, бірақ 33 деп алатын болсақ, уже 32 5 биттік ақпаратқа сыймайды деген сөз. 33 дегенде біз 6 биттік ақпарат сидырамыз деген, 6 биттік ақпаратты қолданамыз деген сөз. Енді қараңыздар, мынандай есептер болуы мүмкін. Ойын тасы, мен әдейі суретінде көрсетіп қойдым. Ойын тасының, енді мен сіздер енді түсінікті болу үшін жай жазын, еркін ойын тасының 6 жағы бар. Яғни мынандай білетін болсаңыздар, нарды ойнайтын болсаңыздар, немесе осы 6 жағы бар. Әр жағында өзінің сандары бар. 1-ден 6-ға дейін, яғни көрсетілген. Енді дейді, осы тасының тек 1 деген жағы түсінуінің ақпараттық өлшемін есептеңіз. Қанша болады? Негізі ауызша. Так, 64. Угу. 64 не ол бит па? Угу. Так, қандай жауаптар бар? Алты бит. Так. Тағы. Шынды айтсам, әлі дұрыс жауап шыққан жоқ негізі. Екі бит. Так. Хорошо. Әлі де шыққан жоқ дұрыс жауап. Тура мына жердегі дей ғой, мына қарасаңыздар. Тура осындай ғой. Мен жерге 10 деген орны 6 қоя саласыздар болды. 3 бит. Я, дұрыс, 3 бит. Не үшін 3 бит? Мен айтып өттім. 6 жағы бар деген сөз, яғни бұл 6 түсу 6-дан 1 деген сөз. Я, 6-дан 1. Бірақ енді бізге негізгі нәрсе 6 деген мәні керек қой. Сонда бізге айды тапқан кезде тұр осы логарифм 2-нің негізі бойынша 6-ны қоямыз. Енді бұл жуықтаған кезде әрине бізде кіші мәні 4, үлкен мәні 8 ғой. 2 бит, яғни үстіне 2 бит, мына жер 3 бит. Сол мына қайсысына жақынырақ, то есть қайсысына үлкен болса болды. Мына 6 деген сөз, мына жердің 2-ден 4-тен асып кетті деген сөз, сонда бізге 3 биттік ақпаратты қолданамыз деген сөз. 3 бит. Түсінікті ма? Дәл осыған ұқсас есеп, міне, мынандай. Ал енді есептеңіздер, 5-тің түсу жағының ақпараттық өлшемін есептеңіздер. Я, 3 болады. Не үшін 3 болады? Себебі ол, мен айттым, маңызды емес ол, қандай нүктенің түсуі. Бірақ енді қараңыздар, бұл жерде де, мына жерде 3 бит болса, мына жерде де 3 бит болады, мына жерде де 3 бит болады. Енді қараңыздар, енді сіздер тура осы бір тас бар, тек жұп сандардың түсу жағының ақпараттық өлшемі қандай? Тек жұп сандардың түсуі. Екі бит. Так. Бір бит. Так. Екі бір болды.
Daha kanday dur, kanday cevaplar var? 4. Tak. Екі дейді иә. Бірақ негізі дұрыс жауап бір бит болады. Оны Фируза осында болсаңыз өзіңіз түсіндіре аласыз ба не үшін бір бит болғандығын? Дұрыс жауап бір бит. Бірақ неге бір бит? Себебі жұп сандар үшеу ғана. Оны логарифмға салатын болсақ, оның дәрежесі бәрібір бір битке бір жоқтағанда бірден жоғары болады. Логарифм 2 3 болмай ма? Бірақ негізі сөзде сіздің шығару жолыңыз негізі бір бит деген случайно келіп қалған сияқты. Бірақ дұрыс жауабы логарифм 2 3 болғанда. Қараңыздар. Рахмет. Мен түсіндірейін, не үшін жұп сандар не үшін бір бит екен деген. Рахмет, Фируза апай. Себебі қараңыздар, біз айттық иә, 6-тан 1, 6-тан 1 деген сөз әрбір түсу жағы. Енді жұптар десек дейік. Мен алдымен бәрін сызып қоя салайын, 1, 2, 3, 4, 5 және 6 иә. Бұл 6 деген сөз 6 түрлі оқиға бар деген сөз. Әрқайсының түсуі 6-тан 1. Бірақ бізге жұп сандардың дегеннен кейін, мерде жұп сандар бізде 3. То есть үшеу деген сөз 3-тен 6 деген сөз. 3-тен 6 деген сөз, яғни бұны қысқартатынымыз 1-ден 2 деген. Яғни біз 2-ні тауып алдық. 2 деген сөз логарифм 2 де 2 бұл 1 деген нәрсені береді. 1 деген сөз 1 бит. Не үшін 2? Яки түседі, яки түспейді деген сөз. Сол үшін бір ғана разряд, сонда 1 бит қана түсін. Түсіндіңіздер ма? Не үшін 1 бит екендігін? Түсіндіре алдым ба? Мысалы тағы да тұр осыған ұқсас есеп, яғни осы бірден алтыға дейін берілген бізге үшке бөлінетін сандардың түсу ықтималдығын табыңыздар. То есть үшке бөлінетін сандардың өлшемін, ақпараттық өлшемін айтыңыздар. Үшке бөлінетін сан, мысалы лақтырған кезде үшке бөлінетін санның ақпараттық өлшемін табыңыздар. Бір дейді. Тағы қандай ответтер бар? Жауаптар бар. То есть есеп бойынша осы ойын тасын лақтыратын болсақ, 3-тен 1 болады. Сонда 3 дегенді тауып алдық, 3-тің логарифм 2-сі ол бізге жуықтаған кезде қандай ақпаратты береді? Үлкенге қарай жуықтаймыз әрдайым. Логарифм 2, 3 дегенде негізі бір бит емес, тағы айтайын. Логарифм 2, 2 болған кезде ол 1-ді береді де, ал логарифм 2, 4 болған кезде 2-ні береді. Біз айттық, үлкенге қарай жуықтаймыз. Егер 0.00 болатын болса, бітті ол, мейлі ол үлкен кішкентай сама болса да, егер логарифм 2-нің 3 деген сөз ол жуықтаған кезде мүмкін 1-де 6 ма бір бөле болады осындай болуы мүмкін да. Енді мен нақты есімде жоқ. Яғни қандай мынандай 2-нің нанша дәрежесі 3-ке 3-ті береді дейді. Сол 1-ден 6 деген жуықтаған кезде ол бізге үлкен жаққа өтеміз, сонда 2 битті береді деген сөз. Түсінікті ма? 2 биттің қалай шығатындығы. Жақсы, енді келесі есеп. Енді мына есепті қараңыздар. Бұл енді сәл өзгешелеу, бірақ несі логикасы почти бірдей. Үшінші есеп. Мектеп кітапханасында 16 стеллажға кітаптар қойылған, әр стеллажда 8 сөре бар. Енді Қанат оның іздеген кітабы 7-ші стеллаждың 5-ші сәресінде тұрғанын айтты, оқушы қанша ақпарат көлемін қабылдады. То есть, полкалар бар деп айтайықшы, стеллаж деген полка бар. Полка емес, шкафтар бар, 16 шкаф бар. Әр шкафта 8 полка бар. 7 бит дейді. Хорошо. Екі жолмен шығаруға болады бұны. Екеуінде де 7 бит болады. Дұрыс жауабы. Бірақ қалай болды?
Бұл енді бірден айтайын, кітаптан алынған өзі несі. Бұл кітаптан бірақ негізі оны түсіну керек, қалай шығатындығына. Я дұрыс, мен жерде көрініп дұрыс жазып отыр. Бұл әрине бұл кітап бойынша шығару жолы, кітапта осылай көрсетілген. Ал енді қараңыздар, кітап емес жағдайда сіздер мынандай нәрсені білу керексіздер. Әрине енді бірінші жолы кітап бойынша шығарған кезде сіздер қалай шығарасыздар? 2-нің x дәрежесі қандай мәнді 16-ны бересіз, сонда x дегеніміз бізде, яғни i деп айтайық, x деген бір мынау жағдайда мысалы i деп айтамыз, бұл логарифм 2 16 бізге береді. I деген нерге 4-ті береді деген сөз. Сол секілді 2-нің қандай мәнінде 8 деген береді дейсіз. Сонда бізде i-ді табу үшін логарифм 2 8 бізге 3-ті береді. Ал жалпы есептеу үшін екеуін қоса саламыз, сонда бізге 3 қосылған 4 тең 7 бит болады. Өйткені мына жерде бәрі биттер. Сонда бізге 7 бит болады. Бірақ бұл жерде бір нәрсені түсіну керек. Мына жерде енді жеңілдетілген түрі және әрбір негізі әрбір оқиға тәуелсіз деп көрсетілген. Тәуелсіз дегенім мынаны бір есептеп алып, мынаны бір есептеп алып. Бірақ шын мәнінде бұл екеуі тәуелді бір-біріне. Өйткені бізде егер жалпы квадрат жолмен есептейтін болсаңыздар, мысалы айтайық, мына жерде 16 жол бар, мына жерде 8 сөре бар дейтін болсақ, осындай береді да, осындай үлкен нәрсе бір квадраттық нәрсе бір кестені береді, таблицаны береді. Сол кезде мынаның ішінде тек қана бір-ақ жерде орналасуы мүмкін да, мына жерде информация. То есть ол по-любому бір-біріне тәуелді болады. Екінші жолы негізі былай шығару керек еді. Әрине қазір ол бәрі дұрыс шығады. 16-ны көбейтеміз 8-ді. Осы екеуін көбейтеміз, 16 мен 8 көбейтеміз, сол кезде бізге барлық клеткалардың саны шығады. То есть барлық оқиғалар саны. Барлық оқиғалар саны бізде қанша болады? Егер көбейтетін болсаңыздар, 128. 128. Енді бұл негізгі шығару жол дұрыс жолы осылай. Бірақ мына жерге сәйкестік болып қалды ма білмеймін. Бірақ негізгі шығару жол болған кезде сіз осылардың оқиғалы, яғни 128-дің біреуінде ғана орналасады деп есептейміз да. Ал мына жерде сізде екі түрлі полка бар деген секілді да. Біреуінде мына жақта бар, мына жақта бар. Сол екеуін алған кездегі ақпарат сияқты көрсеткен да мына жерде. Бірақ шын мәнінде сіздің бір кітабыңыз тек қана осы клеткалардың ішінде бір жерде ғана орналасқан да. Ал мына жерде сіз мынау 4 бит, 4 бит екеуін былай қоса салған секілді. Сол үшін 128 болған кезде осының логарифм 2-нің 128 бізге 7 битті береді деген сөз. Түсіндіңіздер ма? Негізгі шығару жол осылай дұрыс та, бірақ бұндай жолды мен әлі кітапта көрген жоқ, мынау жолды. Бірақ негізгі шығару жол осылай болу керек. Өйткені өзіңіз логикамен қарайтын болсаңыздар, мынау екі түрлі оқиғада бір-бірінен тәуелсіз оқиға болып тұр да бұл жерде, мына жағдайда. Ал біздің жағдайда екеуі бір-біріне тәуелді оқиға. Өйткені мына жерде мысалы 16 мына жерде болып қалуы мүмкін бірде. Және мынау жолда екінші сәреде болып қалуы мүмкін деген секілді да. Бірақ екеуі шығару жолында былай есептесеңіздер, мына 7 битті берді бәрібір. Бұл екі жолы да бар. Екі жолмен тексеріп көріңіздер. Егер ент-да осына сұрақ келетін болса, қарап көріңіздер. Бірақ мысалы мына жолмен шығарып, егер мына екі түрлі жауап болды деп есептейік та, мысалы мына жағдайда көбіне мына жағдайда аздау болуы мүмкін, 6 бит болып қалуы мүмкін, мына жақта 7 бит болса мысалы деп айтқан. Сол үшін сіздер дәлелдеп бере аласыздар, что мына жағдай мен мына жағдай екеуі бір-біріне тәуелді оқиғалар. То есть сізді мына жақта болғанда ол тек қана бір полкасында болатын болса, сол полканың 4-ші сөресінде, әр полканың 4-ші сөресінде болады деген нәрсе емес та бұл жерде. Сол үшін бір-біріне тәуелді оқиғалар мына екеуі. Ал мынау жағдайда тәуелсіз оқиға кезде осы жеке-жеке есептей аласыздар. Бұл бойынша сұрақ бар ма? Енді мынандай қосымша тәсіл деп айтайық. Қосымша тәсіл дегенім бізде мынандай есеп болуы мүмкін, бірақ шын айтайын,
бұл мектеп бағдарламасында болмауы мүмкін қазір. Бірақ мынау сұрақ Ресейдің ЕГЭ деген бар, единый государственный экзаменович, то есть экзамен. ЕНТ сияқты орыстардың ЕНТ-сы. Осында ақпарат өлшеген кезде осында есептер бар. Кім білсін, сіздерге де мүмкін сондай кеп қала ма? Логика примерно бұл ондай қатты қиын емес. Есепті түсіндірейін. Сіздерге үш қана әріп беріледі дейді. А, О, У әріптерінен жасалған 5 әріпті сөздердің барлығы ретмен жазылса дейді. Яғни мен мына жерде көрсетіп қойған А, О, У деп ретмен жазылса дейді. Онда 100-ші, яғни 100-ші, 2-ші ретте тұрған әріптер сөзді шығарыңыз. Одан кейін тағы да бір есеп ретінде және осылай десе осындай берген мына ау о о о о деген сөздің ау деген сөздің вау деген сөздің орналасу ретін яғни ретін тауып беріңіз дейді. Қалай ойлайсыз, қалай шығаруға болады жалпы? Бұл есеп сіздерде енді ұстаздарға да оқушыларға да жақсы бір есеп. Қалай шығаруға болады? Негізі ондай қатты күрделі емес егер сәл основасын біліп алсаңыз. Хотя бы идеяларыңыз болса, чатқа жазып немесе сұрақ жазса, сөйле айтсаңыздар болады, аудио қосылып. Бірінші сұрақ, есеп түсіндіңіздер ма? Бұл жерде 5 сұрақ берілген деп айтайық, 5 сұрақ. Хорошо. Онда мен өзім ары қарай түсіндіре берейін, е? Екіліктің кестесі сияқты екен. У бола ма дейді? У болуы мүмкін, бірақ ол бізде мынау келмей. У дегеніміз 5 у ол ең соңғы әріп, ең соңғы сөз болады. То есть мына жерде қанша рет болса, ең соңғысы, яғни N деген болса, ең соңғысы N ол у. Бірақ біз білмейміз қанша N-ден тұратындығын. Бұндай есептер келсе, енді кім білсін, кім келе ма, келмей ма. Бұл есептерді ең қарапайым жолы, қараңыздар, мына жерге мейлі ол А болсын, А, О, У болсын, осы порядок өздері көрсетіп қояды, көп жағдайда порядокты көрсетеді, немесе алфавиттік тәсілмен жазылған кезде, сортталған кезде дейді. Егер алфавиттік дейтін болса, мына жерге кез келген сөз алфавиттік деп жазатын болса, онда мынаны алфавиттер ретімен қоясыздар. Егер көрсетілмесе, онда мынау бойынша қоясыздар да. Мына жерге үш қана мән берген, үш қана мән, яғни 0, 1, 2. Сонда бізге 0, 1, 2 деген сөз болатын болса, қандай санау жүйесі мынау? 0, 1, 2. Тек қана осы цифралардан тұратын сөз. Я, үштік санау жүйесі, үштік санау жүйесі. Енді қараңыздар, бізде 100-ші ретте қандай тұрғанын біз білмейміз, е? Бірақ бізге мынау реті берілген. То есть реті деген сөз, қарап отсаңыздар, мына жерге бірден түрлендіре салайын. А деген сөз, мынаны білдік, 0 1 екен. Сонда мынау 0 0 0 0 0 деген бар да. Мына жерге 0 0 0 және О дегеніміз әріп ол 1. 0 0 0 0 2. Яғни ол 4-сін білетін болсаңыздар, мына жерде мысалы А және О А болуы мүмкін да. Бұл жерде міне кәдімгі 0, 0, 0, 3, 0 болады да, ну, о дегеніміз ол бізде 1 және 0. Осылай осылай кете береді. Енді бізге 100-ді табу керек. 100-ші орында табу үшін реті бойынша. Ең дұрысы, мына жерде мысалы қараңыздар, мынау бізге 0-ден басталып, мынау 100-ші жерде 1-ден басталса, мына 100-ге дейін болатын болса, онда бізге керегі 99-сы. Ал 200 деген сөз бізге керегі 199-сы деген сөз. Бізде үштік санау жүйесі. Қалай түрлендірсек болады енді үштік санау жүйесін? Бізге мына 100-ді табу керек. Сіздер білесіздер ме 99, 199 екенін біліп отырсыздар. Идея бар ма? Дұрыс, үшке бөлеміз. Яғни 99 үшке бөлетін болсақ, 99 үшке бөлетін болсақ, онда бізге міне қанша 33-тен түседі.
Ne yerge kaldığı 0 болот. Тагы да 3ге бөлөтүн болсак, онда мен жерге тагы да 33 33 тагы да 0 болот. Мен жерге 11 болады. Эгер 3ге бөлөтүн болсак, мен жерге 9дан 2ге түшөт. Мен жерге 3 болады. Мен жазасын пока. 3 Так, 3'ten 1'imiz ne yerge 3 bolat, ne yerge 1 bolat, ne yerge 0 bolat. Ay, mümkün değil. Tays, 33, 3, 2, 1. 2 üstü 3'ten ne yerge 3'ke bölümümüz 0 bolat, yani 1 bolat. Yine sonundan bastayımız. Sonda bizge, kara otsanızlar 1, 0, 2, 0, 0 üstü. Sonda bizge now ne boyunca? 1, 0, 2, 0, 0 дегенді берді. А бұл деген не нәрсе? Енді бізде мынау кәдімгі кестеміз бар, өзіміз құрып алған. Яғни 1 дегеннің орнына бұл жерде бізге аны береді деген сөз. 0 деген, то есть бізге 0 дегеніміз, 0 дегеніміз, өтірік айтамын. Мынау бізге қарап отырсаңыздар міне 1 деген сан, иә? 1 деген санымыз міне тұр. Ол 10-ы береді деген сөз. 0 дегеніміз, ол бізге мені қарап отырсаңыз, аны береді деген сөз. 2, 2 дегеніміз бізде у деген әріп. 0, 0, ол бізде аа деген сөз. Сонда 100-ші тұрған, 100-ші ретте тұрған, ол бізге нау сөзді береді деген сөз. Түсінікті ма? Ал енді 200-ші шығарып көріңіздерші, 200-ді. Екі жүзде қандай жауап болады? Так, екі жүзде асып кетті ма? Екі жүзде. Хорошо. Мүмкін осылай да дұрыс шығар. Так, енді не жерге мысал ретінде беріп та мен я мүмкін осындай болуы мүмкін вау деген секілді мен өйткені мына жер 200 деп мен өзім жаза салдым ол жерде андай яғмас үшін да қатты тексерген жоқ енді қараңыздар оны есептеу үшін 2 1 1 1 0 болатын болса негізі осы шындыққа жанасатын сияқты секілді не үшін себе қараңыздар алдымен бөліп алайық 199-ды 3-ке бөлеміз 3-ке бөлген кезде мынадан береміз бізге 6 болады 18 1 түседі 9 сөйтіп тағы да 6-ны береміз сонда бізге мына жерге бірінші қалдық қалып 1 болады 66 дегеніміз біз жерде 0 болады ол жерде 22 болады мына жерге тағы да 3-ті беріп бөлетін болсақ мына жерге 21-ден болады 7 қалдық болады Не жерге тағы да беретін болса 1 болады. Не жерге 2-ден береміз, уже 2-ні болады. Сонда бізге артынан санан бастаған кезде 2, 1, 1, 0, 1 болады. Міне осы дұрыс жауап. Сол кезде 2-нің орнына U-ды қоямыз. 1-дің орнына O, O, A, O. Міне осылай дұрыс жауап. Иә, Әли апай, Гүлзат, мүмкін апай емес те шығарсыз енді. Әли, Гүлзат дұрыс шығарыңыз. Қазір енді уақыт өшіп қалады. Келесі мына. Енді сіздердің қаншалықты рас дұрыс шығарғандарыңыз, қате шығарғандарыңыз оны білу үшін, мысалы, сіздер енді мынау как бы шифр сияқты да, шифрлап алатын сияқтысыздар да. Сол үшін мысалы мынау 99, 199 дегенді біз ондық санау жүйесі ғой, мынау ондық санау жүйесі деген 99, 199 деген. Не үшін 200-ді 100-ді алмадық? Себебі біз мына 0-ден басталатынын білеміз да, мына жерде 0-ден. Ол 0-ден басталды деген сөз ол бәрібір біріншісі деген сөз да ретімен бойынша сіздер мынандай питонда мен алдында көрсеткен едім қараңыздар питонда мынандай нәрсе бар кез келген мәнді ондыққа айналдыра аласыздар ол мейлі ондық басқа болсын енді қараңыздар мысалы
Интегерге біз енді білеміз ғой, екілікте мысалы, біз енді тағы көрсетейін енді питонды. Мысалы, мынандай сан болатын болса, оны интегерге айналдырсаңдар, бүтін санға айналдырады ғой. Сол секілді интегер интегерде мынандай мүмкіндігі бар. Егер 1010 болатын болса, осы екіліктен айналдыратын болсаңдар, бірден осы мынау деген сөз екілікке екіліктен мына бір мән екіліктен айналдырған кезде 165 деген ондықты береді деген сөз. Оны тексеретін болсаңдар, 165 деп жазсаңдар Менем тура мәнді береді. Питонда интегердің мүмкіндігі мықты. Сол секілді бағана не жердегі мысалдарды ретінде айтайық. Мына жерде бізде мысалына 10 200 деген бар. Ол үштіктен аудару керек. 10 200 10 және 200 деген бізде ондық айналдыру үшін онда 99 деген мән болады. Яғни 0-ден бастап 99 деген 99 деген сөз ол 100-ші реті деген сөз. Сол секілді бағана мына жерге 200 қандай мысал айтты мынау 21 101 дегенді айналдырсаңыздар бізге 199 деп беру керек қарап отсаңыздар міне яғни питонның осындай да мүмкіндіктері бар сіздердің қаншалықты қатесіз дұрыс шығарғандарыңызды бір жері көріп отсаңыз әрине біз шығарған кезде дұрыс шығардық бірақ сонда да сенімді болу үшін де шығару жолымыз дұрыс екендігі осы неден қолдансаңыздар енді екінші тапсы екінші бөлігі осы есептің екінші бөлігі Бізде айтады, бізде мына бір сөздер осы сөздерде осы әріптерді пайдалана отырып, нешінші реті екенін табу керек. Мен бәрін мына жерде қағаз чернилер өшіре салайын. Бізге енді керісінше мәні берілген сол бойынша бізге ретін табу керек. Қалай табамыз? Бізге мынандай сөздер берілген, және міне осы сөздер ретімен табу керек, реттерін. Идея қандай? Біз мыналарды таптық, бағана қандай еді бұл. Енді бұларды тауып алдық. Жазылайын мейлі. Мына жерге біз екілік санау жүйесінде 10-200 болды, және мынау 21-101 болды. 21-101 болды. 21-101 деген болды. Бұл жерде керті айналдырған кезде, мынау алфавит бойынша 0, 1, 2, мында 0 дегеніміз бізде O, бір о а у а болды бірінші жағдайда екінші жағдайда 20 яғни 2 дегеніміз у о о а у енді біз қазір нан табу керекпіз дәрежелерін үшке көбейту ол да күрделі жолмен шығар жақсы Я дәр негізі я үштіктен келтірген кезде дұрыс солай келтіреміз күрделі жол болса да бірақ енді ондай қатты қиын емес деп ойлаймын себебі енді алдымен көрсете салайын мысалы мынау есепті мынаны шығару үшін реті бойынша біз ұмытпау керекпіз әрдайым 0-0-ден басталады деген сөз мына жерде енді оу деген сөз екілікке келтіріп аламыз то есть екілік емес үштік санау жүйесінде цифрмен келтіріп аламыз то есть бізде шифрование істейтін болсақ кәдімгідей О дегеніміз бізге орнына 2-ні қоямыз. О дегеннің орнына 1-ді қоямыз, 2 қоямыз, 1 қоямыз, 2-ні қоямыз. Иә? Енді осы бізге мән берілген үштікте мынау. Үштікті санау жүйесінде. Енді осыны келтіреміз. 0, 1, 2, 3, 4 болады. Яғни бұл деген сөз 2 көбейтілген 3-тің 4 дәрежесі қосылған бір көбейтілген үш дәрежесі қосылған екі көбейтілген үштің екі дәрежесі қосылған бір көбейтілген үштің екі дәрежесі бір дәрежесі және қосылған екі көбейтілген Yani 3'te 0 derecesi deyken söz ol derdi. 1 koyun.
нәтижелі қосу. Енді бізде не келеді, не шығады? 3-тің 4 дәрежесі дегеніміз үлкен сан шығып кетеді тұр. 3 9 9 81 81-ге 2-ні көбейтеміз. 81 2-ні көбейтеміз, 162. 162 қосылған нәтижеге 3 27. Нәтижеге 9 18. Нәтижеге 3-тің 1 дәрежесі 3, нәтижеге қосу 3, нәтижеге 2 қосылған 2. Сонда осылардың қосындысы 20 23 53 23 50. Сонда жауабы 212. 242 дейді. 81-ді 2-ге көбейтетін болсақ, жауап дұрыс сияқты. Әлде мен қателесім жоқ. 212 деген. Науман бізге 212-ні береді. Қай жағдайда? Сіздер 212 деп жазатын болсаңыздар, ол қате болады. Не үшін? Себебі бізде әрдайым мына жерде нөлден басталған кезде бұл 212-сі болады. Сол үшін плюс 1-ді қосамыз. Плюс 1 деген сөз біз ұмытпау керекпіз. Нөлден басталып жатыр. Мынаның бәрі нөлден басталып жатыр. Мынау 99. Сонда 213 деген мәнді береді деген сөз. Сонда қосу 1 деген сөз 213. Қай кезде қосу керек, қай кезде алу керек екенін шатастырып алмаңыздар. Егер сіз мына жерге тағы да бірден айтамын, мына жерге сізге 1-7 бойынша бірден басталып жатса, онда минус 1 қаласыз. Егер реті 0-ден басталатын болса, онда плюс 1 деп аласыз. Енді сол секілді мына есепті шығарып көріңіздер, то есть мына осы. Өздеріңіз шығарып көріңіздер. Бұл жерде мен тағы да көрсете салайын. Мысалы, 212 дегенді мынау Python-да біз айттық қой, integer деген сөз біз айналдыра алмаймыз. 3 типтен айналдыра алмаймыз. То есть 3-тікті 10-дыққа айналдыра аламыз. 10-дыққа айналдыра. Бұл жерде бірден текстіре салайық, бағанамен 21 21. Осыны 3-тікке айналдыратын болсақ, то есть 3-тіктен айналдыратын болсақ, 10-дыққа қарай. Мұнда бізде 212, бірақ 0-ден басталады, сол үшін плюс 1 болады. Яғни, принципе дұрыс, дұрыс шығарды. Так. Так, 80 және 81 дейді. Енді 80-81-ден қайсы екенінің дұрыс екендігін тексеру үшін мен де өзім шығарып көрсете салайын мына жерге. Бізге AU деген сөз ол 0-ден басталады. 0 және 2 2. Былайша айтқан кезде 4 2 бар. 4 2 бар деген сөз. 4 2 бар. Бұлардың бәрі 3-тікте, яғни бізге 0 өзін жазуын қажет жоқ, уже керек емес. Сонда мыналарды басамыз. 0 1 2 3. Яғни әр қайсын 2-ге көбейтеміз. 2 көбейтілген 3-тің 2 дәрежесі қосылған 2 көбейтілген 2 көбейтілген 3-тің қанша дәрежесі? 1 дәрежесі қосылған, мына жерде 3 екен ғой, 3, 2, 2 көбейтілген 3-тің 1 дәрежесі қосылған 2 көбейтілген 3-тің 0 дәрежесі. Мына жерге 27 54 болады, мына жерге квадраты 9 қосылған 18 болады, қосылған мына жерге 3 6 болады, мына жерге 1 болады, айтқанша қосамыз 2-ні. Сонда мына жерге мынау мен мынау ол 20, мынау мен мынау 60, барлығы 80 болады. А біз ұмытпау керекпіз, бұл 0-ден басталғандықтан плюс 1 бар, 81-ші реті болады. Мынау 81-ші реті. Бұнда 81-ші реті бойынша біз білдік, AU деген сөз 81-ші реті бойынша шығады. Мынандай ары қарай шығарсаң да тура осылай логикамен шығарылады. 74 дейді. Келесі шығарып қой. Келесі 74 болмайды ғой. Келесі У деген сөз уже 2-ден болатын болса, ол 200-ден асу керек негізі. Түсінікті ма жалпы? Қалай 81 шыққандығын? Хорошо. Енді мына бір есепті де қарайық. Мен негізі бұл алдында бергем. Енді бұл 5 әріптік реті бойынша. 5 әріптік реті бойынша үлкен шаманы береді.
Bu ya da kandes sana cüyesine kilede. Yani bestik sana cüyesi. Ne için? Sebebi bizde yana best türlü simbol verilgen. Ol 0, 1. Yani gözleriniz bana üçtükte keltirgen sekilde. 0, 1, 2, 3, 4 de keltiresizler de. Sizlerge mana sözde şıgaru gerek. Yani osu söz şıgaran kese, osu sözden retin, neşinçe turğandı. Enter'da енді қазір компьютерді тапсырғандықтан калькулятор болады. Калькуляторлар болу керек. Калькулятормен шығарасыздар ғой. То есть бізге маңыздылығы ретін шығару керек. Нешінші тұрғанын. Біз ұмытпау керекпіз. Реті дегенде әрдайым рет бірден басталады. Evet, 2504. Soğan karan soğan 2504'ten dış şağı o. Yağısı, özümde şağır kuresi. Yani selam degen biz eğer no, bizden şifrokka boyunca ya cifralar aynadıratma uzak. S degenimiz bizde 4 degen mən. A degenimiz ol bizde 0 degen mən. L degen mən bizde 2. Y degenimiz bizde 1. M degenimiz bizde 3. Bunda bizde osu san bar. Osu sandı biz ондық санау жүйесіне айналдыру керек және плюс бірді, яғни ретке ретті есептегенде плюс бірді ұмытпау керек. Яғни бізге мынау бар, осының 4213 деген сөз ол бестікте жазылған кезде, бестегі. Бізде мақсат ондық жүйесіндегі табу керек. Ондық жүйесінде және бұл плюс бір деген ұмытпау керек. Реті осылай шығарылады. Ондыққа айналдырып не алған кезде. Сол үшін енді бұларды қанша индекс бар? Не жерден бастасақ? 0, 1, 2, 3, 4. 4 деген сөз 5-тің 4 дәрежесі көбейтілген 4. Қосылған 0 деп өз жаза бермей, жазасақ шатастырмау үшін. Қосылған 2 көбейтілген 5-тің 2 дәрежесі. Қосылған 1 көбейтілген 5-тің 1 дәрежесі. Қосылған 3 көбейтілген 5-тің 0 дәрежесі. Яғни бұл жерде не шығады? 25, 25, 625, 625-ке 4-ті көбейтетін болсақ, 625-ке 4-ті көбейтетін болсақ, 0, 2, 0, 24, 25, 2550. Мына жерде 0 болып кетеді, оны жазып сақта болады. Мына жерге 25, 25-ті 2 көбейтетін болсақ, 50. Сіздер дұрыс шығардыңыздар ма? Мен қателесіп кеттім ба? Енді үлкен санын шығарды. 25, ya 50, нау қосылған 5, қосылған 3. 625-ті 4-ке көбейтсеңіз 2,5 болмай ма? 2500. Мен өзім қайта жазып қойдым. 2,5 жазды. Дұрыс. Сонда бізге жалпы 2558 болады. Бұл индекс қосылған 1, сонда бізге 2559 болады. Яғни осы ретпе орналасса сәлем деген сөзіміз реті бойынша 2559 болар еді. Түсінікті ма? Жалпы қарап отырсаңыздар, мынандай сөздер келгенде қатты күрделі болғанымен ол ондай қиын емес, күрделі емес. Логикасы былай, қатты логикасын біліп алсаңыздар, қалған бәрі сол ретпен жүре береді. Енді сіздерге, негізі қатты күрделі емес, оңай.
Sizlerge üy tapşırması retinde endi men osı 6-cı sabaqqa 10 tapşırması däl ihtimallyk boyunça çıkaru kerek. Odan keyin soňky 5-ewi mynaw biziniň mynaw kosumça retinde ekisi keledi. То есть kosumça jalpy 15 tapşırma berdim, bärini jazu kerek, körsetip. Jäne bir näje jerge mynaňdaky närse körsetkim gelip jatyr. Mysaly karap otsaňyzlar, näje jerge özlük degen keldi. Bunu eğer ne yerge çıkanday alfabetik täsili degen närse bolmasa, täsilmen jazılmasa, onda sizler osılay jazu kereksizler. Mysaly ö degen 4-nji bolat, z degen 1-nji dep. Keyde bolady ötürip koyup alfabetikpen körset degen sey. Sol kezde osı retpen körsetip berip bolat. Eğer alfabetpe mınday söz berip, mysaly mında mınday söz berip, alfabetik täsilmen deyitin bolsa, onda mynaw boyunça 1-nji sorttap alasızlar da, sorttaganda kay 1-nji kesiset, yani bizim jağda D harfi birinci kesir. Yani D degen 4-nji indeks bolar edi degen sekilde. Al mana jağda da, yani 15-nji tapşırmada osı retpen jüresizler. Ö degen 0, Z degen 1, Z degen 1, D degen 2 degen sekilde. Bu osı närseni aytkım geldi. Jalpy osı bugünge tapşırma. Bizde akparat ölçeyimi prinsipi osımen aяқтасақ та болот. Негизи ондай алда тек гана килобит битке айналдыр сондай секилди бар. Оны энди билмейм, мен ондай катты ауыр эмес чыгар деп ойлойм. Ya, plus 1 деген не үшін? Plus 1 деген сөз, мысалы қараңыздар, мен просто мысал ретінде айтамын. 00 деген сөз, мына жерде мысалы а деген ол реті бойынша бірінші болғанымен, бірақ сіз мен жазатын болсаңыздар, 0 болып, бәрі 0 болып кеткен ме? Мына 00 деп басталады, мына 0001 деп басталады, мына е деген сөз өткен. Ал мынаны реті бойынша қалдырып кете алмайсыз ғой, бұл бәрі бір бірінші болып тұрады ғой. Siz ne yerden başlayıp 1 deyip sanap ketesiz negizin al 001 degen 1 degen sözü qoy. Sol üçin mana 00 indeksimiz bar qoy, mana bari 0 bolgan özi 0den başlanat degen söz da. 0den mana sanımız bizde 4 ne degen söz ol 258-di berer edi da 258. Biraq osına plus 1 biz her daim retin tabatın bolsaq. Ütken ret reti 1den başlanat. Al ne yerge almastırgan kезде ol 0den başlanat degen sekil. Toxtar tüsünüpti ma? Ne üçin plus 1 bolatındygyn? Endi bilmeyim mümkin bolsa düşenbige deyin de bolat negizi просто алдын сабақтарға егер сұрақтарыңыз болмаса, қарап өтеміз. Әрдайым сұрақ қойып отсаңыздар болады, өйткені кеш кіргендер болады, алдын тапсырмалар. Солар бойынша болатса, бір жерге түртіп алып, кейін сұрасаңыздар болады. Сол кезде мүмкін басқаларға да қайта қайталауы жақсы деген. Сұрақтар ондай қатты күрделі емес деп ойлаймын негізі. Арасында тек қана бір ғана сұрақ күрделірек болу мүмкін, оны көрсете салайын. Мысалы, мынандай бір бар, 9-ші, 10-ші сұрақ, по-моему. Иә, мынандай. Мынау есепті сұрақты қарайтын болсаңыздар, бітеді. Екі ойын тасының 2:2 түсуінің ақпараттық өлшемі 6 бит екені белгілі. 2:2 болуы, да? Енді сізге дәл жауабы қанша болар еді? Яғни Biz bildik ki juqtağan kезде, yani ülken mölçerge juqtaymız dep. Mesela 3 bit 3.3'ten 122 dit bolsa, onu 4 bit dep alasamız ğa. Mına jağdayda nağız logaritmin özinin mäni jüzlükke türlendirgendigin surap jatır. Özleriniz qarap koyuñızdır jalpy. Osa. Tağı qanday suraqtarıñız bar? Suraqtarıñız bulay. Jawap berdim ba? Мүмкін болса, тапсырмаларды, үй тапсырмасын орындасаңыздар жақсы, өздеріңіз үшін. Келесі сабақта сұрақтарыңыз болса, бірден жауап сұрақ сұрап алыңыздар, кейінге қалып кетпесін. Чатта да сұрасаңыздар да болады, негізі мен бар, басқа бар, жауап береді. Солай, бүгінгі сабақ қалай, түсінікті болды ма? Бәрі? Сұрақтарыңыз бар ма? Видеозапись тоқтады слайд, в принципе.